Жақында Нұр Мүбарак университетінде Құран жарысы өтіп, аталмыш оқу орнының шәкірттері қасиетті кітаптың сүрелерін жатқайтудан бақтарын сынады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا Қазылар алқасының құрамында Нұр Мүбарак және Египет Ислам мәдениеті университетінің ұстаздарымен қатар Мысырдың астанасы Каир қаласындағы Әл-Асхар университетінен PhD докторлар Ғимат Мұхаммад пен Саид Хасан арнайы келіп, шәкірттердің білімін жоғары бағалады. Исламтану кафедрасының аға оқытушысы Еркінбек Шоқаевтың айтуынша, Құран жарысының өтуі шәкірттерді қасиетті кітапты оқып, жаттауға ынталандырады. Ол жақсылықта жарысу деген сөз, Алла Тағала Құранда айтады, "Уа фи залика фалиятанафасил мутанафисун" деп. Яғни осындай жақсылық игі шараларда жарысатындар бір-бірімен жарыссын дейді. Бұл Алла Тағаланың кәлемін оқудан жарысу деген, ол жәннатқа жарысу. Бұндай жарыстар бізге өте керек. Университеттің деңгейінде және медресе шәкірттерінің арасында деңгейінде жалпы республикалық деңгейде және бұл қарилардың Құранды жаттауын пысықтайды әрине. Бүгінгі күнде мына Нұр Мүбарак университетінде жақсы университет көлемінде Құран жарысы өткізіліп жатыр. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала "Ораттилил Құр'ани тартила" деп келтіреді. Яғни Құранды мәнерлеп жақсы оқу керек екендігін айтады. Келешекте иншалла бұндай ұйымдар тағы да жалғаса береді деген ойдамыз. Жарыстың бисмилласы Құран оқумен басталды. Артынша қасиетті кітапты жатқа оқудан сынға түсетін шәкірттер бір-бірлеп ортаға шықты. Сайыстың ережесі бойынша қатысушылар қазылар алқасында отырған ұстаздардың бастап берген Құран аятын әрі қарай жалғастыру керек. 50 үміткердің ішінен іріктеліп озып шыққан 21 шәкірт қасиетті кітаптың 2, 3, 5, 15 параларын оқу бойынша сынға түсті. Бал қою жағы бізде жаттауға хифз дейді, жаттауға оған бізде 60 балл қойылады. Тәджвидіне 30 балл, дауысына 10 балл қойылады. Сол 4 ұстаз өздерінің бағаларын, әр қайсы өзінің қойған сұрағын өзінің бағасын қойып отырады. Одан кейін болғаннан кейін біз 4 ұстаздың несін төртеуін қосып, жеңімпаздар анықталады соңында. Осы ұйымдастырып жатқан ұстаздарымызға және осы жердегі барша бауырларымызға Аллах Тағала өмірлеріне берекет берсін иншалла. Бұл университетіміздегі бір ең жоғарғы бір жақсылықтар деп айтуға болады. Өте жоғары деңгейде өтіп жатыр сайыс, Аллаға шүкір. Енді бұл осымен тоқтап қалмай, мынау жалпы Нұр Мүбаракта осы басқа да университеттерден келіп осы Құран жарысына қатысса деген иншалла сондай ниеттеміз. Жарыс қорытындысы бойынша сайыстың 4 бағытынан үздік шыққан шәкірттерге мақтау қағазы және ақшалай сыйлық табысталды. Айдос Ақмырза, Асыл Жұмадуллаев, Асыл Арна.